erkektin moynundagi ayel kishinin alındagı mindetter. Ol ne? Kiswa, kiyindiru, va taam, tamaqtandiru, jene ne? Özi ömür süre alatın bölme. Özi ömür süre alatın ne? Bir bölme. Osı üç nerse ayel kishinin en basta talap ete alatın nersesi. Osı üç nerseni orındayamay ma erkek? Onda ayel kishi ol erkekke bir tüyürde itaat kılmağa tolık kuqısı var. Tamaqtandır almasa, kiyindir almasa, jene onu arnayı özüne bir bölme istip bere almasa, onda ol erkek özünün moynundagı jükti orunday almadı degen punkt benen ayel kishinin oğan itaat kılmağına, onun tilin almağına, ol üyden ketip kalan tolık nesi bolat? Kuqısı bolat, Xuday saqtasın. Tipti kerek bolsa barıp, kazıga barıp, mına özüñ mindetin orındap jatkan jok, men ajırasam dep ajırasuğa da kazı arkılı kiyeuinen talak sırauğa da nesi bolat? Kuqı bolat. Al endi ayeldin mindetine, ayel ne istediğin sonda, bärin biz istediğin bolsaq dese, ayeldin mindeti ol ne? Ayeldin mindeti, er kişi kelgen kezde, üyge kelgen kezde, mine sol er kişinin jüreğindegi, köñül küyin, jüreğin kuanışka bölüw. Eñ basty mindeti sol. Odan keyin er kişinin abroyun, er kişinin mal dünyasın, jan jaqa şaşpastan tökpestin, sol kişinin abroyu men mal dünyasın ne kılıp oturu? Saqtap oturu. Al endi baganağı üydegi bolatın tirliklerdin barlığı ol ekeuinin ortasına tastalangan dünye. Äyeline aytat, şariğat aytat. Karındasım, mınau negiz senin mindetin emes. Bul senin eşkandai ne mindetine jatpayt. Bunu istemey koysan, men kıyamette sen nege son tamak istep belmeyin de, men sen ne kılmayım, jazalamayım. Bırak sen bir nerseni umutpa, mınau kiyeuin. Eger razı kılatın bolsan kiyeuinde, men sağan jannattın kalagan ne kılam, kalagan esiginden aşıp berem, kalagandan kiresin. Ne istesinden degen kezde, imanda ayel özü gana ne istedi? Bol, jannattın kalagan esiginden kirgizetin bolsan, men o nersege dayımın dep, şınımen bizdin ömürimizdegi ayelderimiz sıyak ne kıladı? İstep jüredi. Bırak kündüge istey bergenden kei kezde jalıgat. Arasına ne kıgısı kelet? İstegisi kelmeydi. Men bugün istemeyim deydi. Demalgısı kelet, üyine bargısı kelet, ana bolgısı kelet. Osı uaqtta şariğat aytat. Bunu durustap qara deydi. Durustap mänber deydi. Jılına 365 kün bolsa, 365 күннің 300 күні бойы саған тамақ істеді, 60 күні тамақ істемесе іш сағмайды дейді. Сен істей сал дейді. Неге? Отбасыны бұзып алма дейді. Ал енді өкінішке орай, қазіргі заманда жаңағыдай, момын мұсылмандар енді, білмеймін, момын мұсылмандар өздері бір жаңағыдай бір шариғат құрастырылған, өздері бір сенім құрастырған, соның нәтижесі неге батыр? Анау, мынау деген сияқты нәрселерді ойымдастырады. Тіпті Аллах Тағала әйел кісіге мына бір керемет нәрсе айтайын. Әр аптада бір рет өзінің ата-анасын барып көріп келу құқығын береді. Әр аптада бір рет өзінің ата-анасын барып көріп келу құқығын береді. Бірақ ол өзінің ақшасымен барып келу керек. Жақсы ма? Өзінің ақшасымен барып келу керек. Бірақ әр аптада мен бұл осы апта мен әкемнің үйіне барғым келіп отыр десе, сіз оны тосып қалуда неңіз жоқ, құқығыңыз жоқ. Бірақ не қыласыз? Өтініш бір айда бір рет бара аласың ба деп айта аласың. Жақсы ма? Және жылына бір рет туысқандарын, махарим дейді ғой, туысқан, яғни өзінің ағасы бар, өзінің нағашысы бар, яғни өзіне махрам болған адамдардың барып зиярат қылып келуге несі бар? Құқығы бар. Бұл құқықты әйел кісіге кім берген? Алла субхана ва тааланың өзі берген. Ер кісі де бұл нәрседе тосуда не жоқ? Не жоқ, ешқандай құқық жоқ. Бірақ дегенмен ол анау ер кісінің үйінен ол шығып кетті ма? Қараңыз, ер кісінің үйінен шығып кетті ма? Болды. Ар жақ қарай өмір сүруі, жаңа барып келуі, жол көресі, ол жақта тамақ жеуі, киім алуы, анау алуы, оның бәрі ол кімнің мойнында? Ол оның өзінің мойнында. Қашан үйдің ішінде отыр ма? Оның тамағы, киімі, нәрсесінің бәрі кімнің мойнында? Ол еркектің мойнында. Әйел кісі тек қана сіздің ғана разылығыңыз алуға міндетті. Соны ұмытпаңыз. Ар жақ қарай мен не айтқым келгенін өзіңіз білесіз. Әйел кісі тек қана сіздің ғана разылығыңыз алуға міндетті. Басқа емес. Қалғандарының бәрін разылығын табу оған нәпіл, уәжіп емес. Жақсы ма? Соны ұмытпау керек. Бізде сәл осы жерде кішкене нелеу, кішкене қаталдау және зұлымдықтау. Сүйдеттаған анау келін бараттаған енеден көрген қиыншылығын бәрін ертең кімнен суырып алады? Келіннен суырып алады. Бұл зұлымдық. Иншалла біз бұл темада тағы да не қылармыз, тағы да бір сөйлесерміз иншалла. Жақсы, одан кейін хадис пайғамбарымыз айтады: "Ан Абу Хурайра радийаллаху анху қала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ла яфрак муъминун муъминатан ин кариха минха хулуқан радия минха ахар" дейді. Пайғамбарымыз айтады, бір ер кісі өзінің жұбайын дейді, жаман көріп кетпесін дейді.
bir minezi üçün jaman görüp ketpesin, ol jaksı görüp minezde var koy deydi. Ya, ol jaksı görüp minez. Bir minezi var, onamaydı sağan. Bırak, karasanız, özünüzün jubayınız, özünüzün ayeliniz, o da 100 minez var deyik. Kancası unatas, kancası unatpayız. Unatatını koppa, unatpayıtını koppa. Unatatını kop koy neyiz. Alin unatpayıtını kop olsa ajırasınız. Bırak unatatını koppa, onda azğantay boğan unatpayıtın nesilige ne kılınız? Peygamberimizin bağanağı sözünde, ol solay. Tabiqat solay deyip, jaksılıkka şarılıp ömür sürünüz. Bopta, ajırasa ber, ajırasa ber, ajırasa ber deyin desen, ajırasqan eñ tağım ne kılın gereksin? Üylenüün gereksin. Tuğrusun tabı alasın ba? Qaytıp qaysın alasın? Qaytıp qıysığın alasın? A o men ajırasın. Qaytıp tuğrusun tabı alasın ba? Qaytıp qıysığın alasın? Bäri sonday. Älemdegi barlığı sonday. Sol üçin paygamberimiz neydi? Eger de senin äyeliñ bir jeri unamasa, sağa unaytın taraptarın oyla deydi. İyi, mağan kazır mana jerde mağan şäng şäng etip bara mağan qarap ne qıldı söyledi. Bırak bağana azandamağan tamaq berdi ol, kiyimdi ütüktüp men jumısqa çıkarıp saldı qoy. Kegin kızı tamam dayında koydu. Bırak kazır ne kıldı kazır mağan? Kazır mağan söz söyledi. Mağan karşı çıktı. Bırak ol her dayımba karşı çıkıp atkanı kazır gana koy. Degen sekildi paygamberimizin mosulay taktikan ustan deydi. Aytpesen bolmaydı. Her nesege kadala bersen semya bolmaydı. Kei jerlerde er kisi bir nesiler işine jutu kerek bolat. Kei jerlerde ayel kisi ne kılu kerek bolat. Bir nesenin işine jutu kerek bolat. Sol otbasın saktağıların gele ma? Bala şağa jetim kalmağın kalaysınlar ma? Allah Tağala razı bolın kalaysınlar mı? Onda kegizde sen bir nesenin jut, kegizde sen bir nesenin jut. Aytpesen bolmaydı. Eşkimnin ömürü idealni keremet adem ötüp baratkan jok. Eşkanday ömür jok, idealni eştinge jok, bäri zor, keremet deyitin eşkanday ömür jok. Bärinde türlü-türlü neler bar? Türlü-türlü sınaq bar. Sol üçin adamzat balası, momun musulmandar osı närseye ne kılu kerek? Osı närsege durustap män beru kerek eken. Одан кейін хадис пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям Муавия ибн Хайда радийаллаһу анхудан мен айттым пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям дейді: "Я Расулуллаһ, біздің үстіміздегі әйелдеріміздің қандай хаққысы бар?" дейді. "Біз әйелдерімізге не істеп беруіміз керек?" деп айтқан кезімде ол кісі айт дейді: "Ан тутуимаха, оны тамақтандыруың. Тамақтандыруың, тамақтандыру дегенде біз не ойлаймыз тек қана продуктын әкеп тастау ғана емес. Полный әкеп тастау, бүкіл тамақтандыру, тамақтандыруың. İza ta'imta tamaqtangan kezinde va taksuha izak tasayta al özün kiyingen kezde onu ne qılığın kiyindiruğın kiyindiruğın deydi va la tadribul vajha yani onu urmağın onun yüzünden urmağın va la tuqabbih yani onu sen anandaysın sen mınandaysın sen jamansın sen jağanday degen sıyaqtı närseler onun abroyın tüsürmeğin va la tahjur illa fil beyti üyden başqa jaqta jalğız qaldırmağın. Мәселен, бір жеке-жеке тоқтайық иншалла. Бірінші, тамақтандыру. Ер кісінің мойнындағы міндет болған тамақтандыруы екі мезгіл тамақ. Жақсы ма? Екі мезгіл тамақ және бір порциясы 10.000 теңгелік тамақ емес. Екі мезгіл тамақ ол қарапайым өзің қандай тамақ ішесің азанда, сондай тамақ, өзің қандай кешкі тамақ ішесің, сондай тамақ. Шариғатта 3 мезгіл тамақ деген жоқ. Шариғатта 2 мезгіл тамақ деген нәрсе бар. Азанда ішетін тамақ бар, сосын кешке ішетін тамақ бар. Егер де осы екі мезгіл тамақты қоя алсақ ше, денсаулығымыздың біраз денсаулық жайына түседі негіз. Ал бізде қазекеңде неше мезгіл тамақ бар? Қазекеңде демек өзіміз дейік. Бізде 5 мезгіл тамақ болады, иә? Азанда бір тамақ ішіп аламыз, әбетте бір тамақ ішіп аламыз, әбеттен кейін бір тамақ ішіп аламыз, кешке бір тамақ ішіп аламыз, жатарда бір тамақ ішіп аламыз. Жолдас балдарымыз келіп қалса, тағы бір тамақ ішіп аламыз. Той болса, тағы бір тамақ ішіп аламыз. Осындай бізден тамақ не қылмайды? Тамақтан қапағымаймыз біз. Махалымызға қараңыз. Тойға? Той бар. Тойдан алдын тамақ ішіп аламыз. Тойға барғаннан кейін тағы бір тамақ ішеміз да, тойдан кейін бір өзіміз отырып тамақ ішіп едік пе дейміз. Негізінде ең көп ауру адам баласы табатын ең көп ауру ол неден? Ол сол тамақтан негізі. Ең көп ауру ол тамақтан. Сол үшін де момын мұсылмандар негізі осы нәрсеге үйренсе жақсы. Екі мезгіл тамақ ол керемет. Және де шариғатта екі мезгіл тамақ бар ма? Әйел кісіге ер кісіні тамақтандыруда осы екі мезгіл тамағы мойнындағы уәжібі. Таңғы тамағы, сосын кешкі тамағы, сосын дәрежесі қандай бұл тамақтың? Ана өзі жейтін тамағы сияқты. Сен қандай тамақ жегің келеді, сол тамақтар. Жақсы ма? Егер де осы нәрсені ол орындамаса, әйелінің алдындағы міндетін орындамады деген пунктпен жазаланады. Екіншісі не? Екіншісі оны киіндіру. Киіндіру деген нәрсе қалай?
Kiyindiru degen nerse onun avret yerin jawıp turatın kiyimder alıp beru. Avret yerin jawıp keretin ne kiyimder alıp beru. Ol degen söz bul nerseni sestip alıp erkeklerinin moyunda bizdi kiyindiru degende mağan şuba kerek, mağan anandai kalpak, mağan norka kerek, mağan nacha mıñ teñgeli tufli kerek. Jo, onday aytuğa huquq jok onun. Äperim deseniz özüñiz biliniz. Bıraq oğan mindet bolğan nerseniz onun avret yerin jawıp turatın kün ıstık kezde bir kiyim, kün salkın kezde kiyinetin bir kiyim. Bir kiyim degenden mağına ne? Polni bir ret kiyinip şığu, ya? Bir kiyim degenden mına ıstık, mına bir köylek, jazga bir köylek emes. Ya, meselen onun oramalı bar, onun köylegi bar, astına kiyetin nesi bar, onun ayak kiyim bar, neskeyi bar. Bıraq degenmen moynunda mindet bolğan nerse, kıs jaz kezinde, yani künnin ıstık kezinde kiyinetin kiyimdermen, jaz kıstın suuk kezinde kiyinetin kiyimderin реттестіріп қой ол кімнің мойнында? Ол еркектің мойнында. Бағасы қандай болу керек? Бағасы өзінің дәрежеңдей. Бай болсаң байлар сияқты, кедей болсаң кедейлер сияқты. Жақсы ма? Және сонымен бірге ол жаңа міндетіңізге әурет жерін жауықтыратын, сол қарапайым адамдар киіп жүретін киімдер ғана. Оның үстіндегі қосымшалар, жекеті бар, сумкасы бар, оның шубасы бар, оның норкасы бар, олар міндетіңізге жатпайды. Әперем десеңіз не? Фи сабилиллах Allah razılığı için ne kılas? Aperes. Mündeti olsa. Odan keyingi tağı da bir nerse ne? Tağı da bir nerse, Paygamberimizin bu jerde aytıp atkanı, onun betine urmau. Onun bet, yani urup soqpau. Urup soqpau. Jäne sonumen birge, onu türlü türlü jaman sözler aytıp maskaralamau. Sen ondaysın, sen mundaysın, sen üytip qalgansın, sen büytip qalgansın, ayıptarın aşu degen sıyaqtı nerselermen olay söylemeu. Jäne sonumen birge ne? Tek qana мәселен бір ер кісі әйел кісіне тәрбие бергісі келіп, төсекті бөлек салғысы келді. Бұл тек қана үйде ғана болатын жағдай. Мәселен, екеуі бірге бір жаққа сапарға шығатын болса, ол жақта төсекті бөлек салып жата алмайды ол. Жақсы ма? Төсек бөлек салыну керек болған жағдайлар тек қана үйде ғана болады. Басқа жақта емес. Және сол өмірге тағы да еркектің мойнындағы міндеті ол кісінің өзі ғана өмір сүре алатын оның несі болуы, оның бөлмесі болуы. Ол бөлме оның кілиті, ол әйел кісінің өзіне маған берілсін, бұл кілиті мен ашқан кезімде ғана ашалам, жапқан кезімде ғана жабалам деуге толық несі бар? Толық құқысы бар. Бұл бөлмеге ешкім кірмесін деуге де толық несі бар? Толық құқысы бар. Тіпті керек болса, ол еркектің анасы да, әкесі де, оның әпкесі де, сіңлісі де, ағасы да, інісі де. Өйткені ол соның несі? Ол соның жеке несі? Бөлмесі. Енді бірақ ол бөлмесіне оның анасын, оның жаңа сіңілісін кіргізем десе, онда тұрған не жоқ? Онда тұрған ешқандай проблема жоқ. Бірақ дегенмен, ол сол бөлме оның жеке, былай айтқан кезде жеке мемлекеті, және ол бөлме оған не үшін керек? Өзінің күйеуі келген кезде түрлі-түрлі киімдерді кию арқылы, түрлі-түрлі боянып сояну арқылы, түрлі-түрлі әртүрлі шаштарын өрнектеу арқылы, әртүрлі киімдерді кию арқылы күйеуін әдемі күтіп алып, әдемі шығарып салу үшін керек. Міне бұл ер кісінің мойнындағы нелері? Ер кісінің мойнындағы міндеттерінен бой есептелінеді. Енді бұдан да басқа айтылатын дүниелер не? Дүниелер. Ан Абдуллах ибн Амр ибн Ас радийаллаху анхудан, ан Расул саллаллаху алейхи ва саллям қала: "Ад-дунья матаун ва хайру матаиха аль-мар'ату ас-салихату аль-мар'ату ас-салихату" дейді. Пайғамбар сүйейді, мына өмірдің барлығы уақытша бір уақытша кезеңге арналған нелер? Дүниелер. Киім бар, машина бар, көлік бар, үй бар. Мына өмірдің барлығы. Баған айтты қоя, матаул хаятид дүния. Дүниеде уақытша бізбен бірге өмір сүретін нәрселер. Пайғамбарымыз айтады, сол уақытша нәрселердің ішіндегі ең абзалы дейді, салихал жар дейді. Мына өмірдегі еркек үшін ең қымбат, ең абзал нәрсе ол салихал жар. Ол қандай жар? Күйеуін Алланың разылығына сүйрейтін, күйеуін осы өмірде адамдардың алдында қара бет қылып қоймайтын. Және күйеу оған қараған кезде, менің жұбайым қандай керемет деп қуанатын салихалы жар бұл өмірдегі ең абзал дүние дейді.